Алқала күніне орай шахарымызда қандай іс-шаралар өтеді? Бұл туралы студия қонағы Алматы қаласы мәдениет басқармасы басшысының орынбасары Данияр Алиев айтып береді. Қайырлы таң, Данияр Мырза. Қайырлы таң. Қайырлы таң, сәлеметсіздер. Біз енді сақтық шараларын жақсы қолданамыз. Ұстанамыз. Сондықтан да келген қонақтарға өстіп антисептик себетін әдетіміз бар. Енді Данияр Мырза, биыл қала күні бұрынғыдан өзгерек тойланайын деп тұр. Қалай тойланады жалпы? Және де қандай іс-шара, қалай өтеді? Іс-шаралар қандай болады? Қараңыз, жалпы енді тек қала күні деп айтпаймыз. Ең біріншіден осы Алматы қаласының тұрғындарын, Алматы қаласының қонақтарын, әсем қала Алматының күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Шынымен де бұл Алматы деген әр қазақтың жүрегінде, әр азаматтың халқын деп соққан әр азаматтың жүрегінде бір ойып тұрып орналатын бір әсем қала Алматы ғой шынымен де. Өте дұрыс. Сондықтан да әрине дегенімен де қазір елдегі жағдайға байланысты, пандемияға байланысты көп іс-шараларымыздың барлығы, көптеп жалпы басым іс-шараларымыздың барлығы онлайн форматқа көшті. Енді мынау қазір қаладағы жалпы барлық мынау қазіргі мынау жағдай әжептәуір жақсарып қалды. Жақсы болып қалды қазір. Бұрынғанда жақсы болып қалды. Бірінші қыркүйектен бастап қаладағы мәдени кітапханалар бар, музейлер бар, өз жұмыстарын халыққа айқара ашты. Енді бүгінгі таңда Алматы қаласы мәдениет басқармасында тікелей басқармаға қарасты 8 мекеме бар. Одан бөлек жалпы республикалық мәдени мекемелер бар. Соның барлығында бүгінгі таңда 62 мәдени іс-шара онлайн форматта өтеді. Ал 62. Ал енді мынау 8 аудан бар. 8 ауданда мына 90-ның үстінде іс-шаралар барлығы 166 іс-шара онлайн форматта өтетін болады. Енді шынымен де қазір кез келген нәрсенің барлығы, жағдайдың барлығы қазір өздеріңіз білесіздер онлайн форматқа көшіп кетті ғой. Өте жылдам ба? Өте жылдам. Сондықтан да дегенмен де дей тұрғанмен де бізде Алматы қаласы тарихи музейінде Шорховтың үлкен бір көрмесі ашылды. Міне ертең Алматы галереясында Достық даңғылы 44-те барша халықты шақырамыз. Сол жерде тағы да бір әсем қала Алматының бейнесін бейнелейтін бір фото суретшілердің өзінің қол туындыларынан жасалған бір Алматының ескі қала, бүгінгі қала жалпы тыныс тіршілігіне қатысты бір фото көрме ашылатын болады ертең. Тамаша. Сондықтан да сонымен қатар мынау біздің мемлекеттік цирктің алдында бүкіл Алматы қаласының тұрғындарына арналған сол күні өз өнерін көрсетеді мемлекеттік цирк. Осы цирктің алдында болады. Алаңда. Алаңда болады. Ашық аспан. Ашық аспан астында осының барлығы тұңғыш рет болып жатыр. Енді барлығы міндетті түрде сақтық шаралары ескеріледі. Сол осы бағытта енді мүмкіндігінше іс-шаралар өтіп жатыр. Енді айта кететін болсақ, жалпы қазіргі таңда қаланы бір безендіруге қатысты, шынымен де осы пандемия кезінде ақ халатты абзал жандардың еңбегі шынымен де өте бір басты орынға шықты деп айтамыз. Сондықтан да осы салада істеп жатқан және де басқа да осы солармен бірлесе істеп жатқан мемлекеттік органдарды қалада бір сол кісілерге алғыс айту мақсатында қала әкімінің тікелей тапсырмасымен біз мынау безендіру мәселесіне қатысты LED экрандарда, метро жолдарында қалада алғыс білдіріп жатырмыз. Тамаша. Иә, олай болса Данияр Мырза өте жаңағы сұрағымызға өте ашық түрде жауап беріп жатсыз. Дегенмен де осы керемет сұхбатты жарнамадан кейін жалғастырсақ. Жақсы. Жарнамадан соң қайта оралдық. Бұл таңғы студия бағдарламасы және естеріңізге сала кетейік. Бүгін студияда бізде қонақта Алматы қаласы мәдениет басқармасы басшысының орынбасары Данияр Алиев Мырза. Иә, Данияр, енді ары қарай сұрағымызды біз жалғастырсақ, жалпы осы іс-шаралардың қай жерде қалай өтетінін қайдан білуге болады? Ең бірінші осы Алматы каналы арқылы деп. Иә, біздің YouTube ссылкамыздан көріңіздер десе. Қараңыздар, мен осы айта кеттім, 162 іс-шара бар ғой, жалпы 160-тың үстінде. Әр мекемелердің өздерінің әлеуметтік желісі бар. Алматы қаласы мәдениет басқармасының өзінің біздің Алматы қаласы әкімінің сайты бар, сайттары бар. Одан бөлек мынау газет журналдары бар. Біз шығарып жатырмыз Алматы Ақшамы, Вечерний Алматыға шығарып жатырмыз. Біздің Алматы мәдениеті бар, YouTube желілері бар. Instagram парақшасы бар. Қазір енді онлайн форматта болғаннан кейін кез келген шараның барлығы онлайнға, рекламаның өзі онлайнға көшіп кетті ғой білесіздер. Сондықтан да көрем деген, білем деген Алматы қаласының
қызықшылық танытам деген азаматқа мүмкіндік барлығы қарастырылған. Енді әр азаматтың сіздің өзіңіздің, сіздің өзіңізде мысалы, бүкіл Алматыға қатысты бүкіл мысалы, бұл осы іс-шараның өзі ертең кең көлемде насихатталып өтетін іс-шаралардың барлығы жарияланатын болады. Іздеген жанның алдынан іздемей-ақ табылар дейсіз. Іздегенің дұрыс айтасыз. Тамаша. Олай болса, тағы да енді Алматы қаласындағы мәдени жанағы орындардың үздік бестігін дәл сізге өзіңізге ұнайтын үздік бестігін айта аласыз ба? О, енді үздік бестік деп өте қиын деп айтамын, мысалы, үздік бестік деп Алматы себебі Алматының тауларының өзі бір. Не деген, ненің өзі мысалы. Оның етегінде жайқалған қаланың ішінде әсем сәулет ғимараттарының өзі. Алматы десе бірден шетелден келген қонақтарға енді ең бірінші ол міндетті түрде Шымбұлақ, Медеу, Көктөбе, опера балет театры мысалы шынымен де Қазақстан қонақ үйі мысалы өзімізде бала кезде жүрген кезде Алматы ең бірінші әр үйден деп ойлаймыз, Медеудің бір макеттері болды. Қазақстан қонақ үйі жайының мына 28-ші парктегі мәңгі алау мәселен, осылардың барлығы бір керемет кездер ғой. Бүкіл ақындардың шабытына шабыт сыйлаған, әншілердің көңіліне бір баяу сыйлаған осындай бір дұрыс айтасыз. Керемет бір осындай бір ғимараттар. Енді Данияр мырза, Алматы туралы бір ыстық естеліктеріңіз бар ма? Бізге бөлісе кетсеңіз. Еске алайықшы. Жеке өзіме ма әлде жалпы? Жеке өзіңізде. Жеке өзіңізде. Енді Алматы деген бұл біздің арман қуып келген қаламыз ғой. Сонау 2004 жылы Алматы қаласы анау қазақтың тұңғыш жоғары оқу орны деп айтамыз, Абай атындағы қазақ ұлттық педагогика университетіне, тарих факультетіне түсіп, ең алғашқы Алматыны көшелерімен жүріп, аралап, ауылдан өскен баламыз. Сол кезде келген мынау студенттік кездердің ең бір балдай тәтті бір кезеңдері менің есіме ешқашан кетпейді деп ойлаймын. Себебі мынау білмеймін, енді қазіргі таңда студенттердің өмірі тіршілігі әртүрлі ғой, бірақ біз кезде сол кездегі мынау жатақханадағы көрген кездеріміз, мынау 50 теңгені барлығымыз бөліп жарып натуралы дейтін сок болатын, осындай натуралы деген сокқа сөйтіп нанға жағып, сол натуралы суықтың жартысын ішіп, анау дәмі кетпес үшін қайтадан су құйып қоямыз. Араластырып. Сондай бір бәрекелді қызық екен. Ағаларымызбен әңгімелесіп, мына 28-ші паркте өтіп барған кезде ағаларымыздың өзі бір әңгімеге тартатын. Сол кезде отырып әңгімелескен шақтары есімізден кетпейді. Тамаша. Көп-көп рахмет. Қала күні тағы да құтты болсын. Таңертең келіп бізге осындай пайдалы ақпараттарыңызбен бөліскеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Шынымен де барлық Алматы қаласының тұрғындарын, әсем қала Алматының кез келген халқын, осы әуелеп өскен Алматының, әсем қала Алматының туған күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Керемет, бұл тек бір күні ғана тойланбайды деп ойлаймын. Себебі жыл 12 ай Алматыны сүйетін әр халық Алматыны әр бағытта тойлай береді деп ойлаймын. Тамаша. Қала күні құтты болсын. Рахмет.